Криптонитті жою. Джон Бивер. Бір адамның күші. Бірінші бөлім, 5-ші тарау. Сіз арқылы өзгерістер келсін. Замандастарымның көбісі сияқты, менде Исамен жеке қарым-қатынас туралы көп естейтінмін де. Біртұтас дене құрайтынымыз жайлы ойлана қоймайтынмын. Қауым жайлы осы ақиқат маған жақында ғана ашылды. Мені дұрыс түсініңіз. Мен бұл ақиқатпен бұрында таныс болатынмын, бірақ қазіргідей терең түсінген емеспін. Келдірух Мәсіхтің денесі жайлы ақиқатқа көзімді алғаш аша бастағанда, ақш қарулы күштеріне қарасты теңіздегі, әуедегі, жердегі арнайы әскер командалары ойыма келетін. Жақсы достарымның бірі элиталы әскери құраманың мүшесі. 15 жыл арнайы әскери бөлімшеде, яғни спецназ қызметін еткен. Қазіргі кезде ол әскери теңіз флотының арнайы бөлімшесінің сарбаздарын жаттықтыратын ұстаз. Мәсіхтің денесі жайлы көп ойланып жүрген кезім болатын. Сол досыма хабарласпақ болдым. Арнайы әскери бөлімшелерге тән бауырластық қарым-қатынас туралы естігенмін. Сол жайында көбірек білгім келді. Досыма мынадай сұрақ қойдым. Қарым-қатынастарың жайлы көбірек айтып берші. Командаларының сондай мықты болуының сыры неде? Жаттыққанда басты назарды қай нәрселерге аударасыңдар? Досым, арнайы әскери бөлімшенің жауынгері өзінен бұрын бауырларының қамын ойлайды, деп лезде жауап берді. Осы бір қысқада мәселенің тамырын дөп тапқан сөз маған өте ұнады. Досымның әңгімесінен ұғарым көп болатынын сезе қойдым да, сөзін бөлмей мұқият тыңдадым. Бөлімшедегі әр жауынгер жанындағы бауырын өзінен артық көреді. Желке тұстан келген жаудан қорғануды ойлаймыз, себебі әрбір сарбаз жанындағы бауырына өзіндей сенеді. Осыдан кейін ол маған уағыз айта бастады. Ефестіктерге арналған хаттың 6-шы тарауынан оқысаң, Құдайдың қаруы тек алдыңнан келген жаумен шайқасуға арналған қару екенін байқайсың. Ал арқа тұсыңды қорғайтын қару жоқ. Оның себебі әрқайсымыз арнайы бөлімшенің сарбаздарындай болуға, яғни біріміздің арқамызда біріміз жауып тұруға тиіспіз. Құдайдың әуелгі жоспары солай болатын. Біз өзімізді басқалармен біртұтас дене деп ұғынуға тиіспіз. Олай болмаса, арқа тұсымды жаудан қорғайтын жалғыз адам өзім болып қаламын. Ал егер әрқайсымыз бірлікте әрекет етсек, бетпе-бет келген жауға да, арттан келген дұшпанға да төтеп береміз. Арнайы бөлімшенің жауынгері бауыры үшін жанын беруге әзір. Осыған біз жүрегімізбен сеніп, осы қағиданы нық ұстанамыз. Біз өзімізді жеке дара адам деп қарастырмаймыз, жұмылған жұдырықтай тұтаспыз. Арамызда әскери кәсіптің әр саласын меңгерген мамандар бар. Соған қарамастан барлығымыз жарылғыш заттар жөніндегі эксперттер де, медиктер де, қару мамандары да, лаңкестікпен күрес жөніндегі мамандар да бір адамдай әрекет етеміз. Тапсырмаға аттанарда ешқайсымыз да осы тапсырмадан кейбіріміз ғана ораламыз, немесе 40% ғана аман қаламыз деген ой болмайды. Жоқ, тапсырмаға түгел барып, түгел қайтамыз деген сеніммен аттанамыз. Досымның сөзін қызыға тыңдадым. Біраздан соң, жас жауынгерлерге осыны қалай үйретесіңдер, деп сұрадым. Оны үйрету мүмкін емес, деп жауап берді досым. Ақш әскери теңіз флотының арнайы бөлімшесінің, яғни теңіз мысықтарын, спецназ BMC, су астында жару жұмыстарын жүргізуді үйрететін бастапқы дайындық бағдарламасын әлемдегі ең ауыр әскери дайындық, морские котики. Америка Құрама Штаттарының әскери теңіз флотындағы арнайы операцияларды жүргізетін бөлімшенің құпия бригадасы. Сондықтан, бұл бағдарламаны бастағандардың 1/10 ғана аяқтап шығады. Қалғандары не өздері кетеді, не оларды дайындық орталығы бағдарламадан шығарады. Соңында, әбден шыныққан, қандай ауыртпалыққа болса да дайын, толықтай жарақталған сарбаздардан тұратын бір ғана бөлімше қалады. Олардың әрқайсысы қасындағы бауырын өзінен артық көреді. Әрқайсысы өмірін биік мақсатқа жету жолына қиюға әзір. Осыдан кейін ол, Джон, қауым сондай болса ғой, қалай ойлайсың? Сонда не болар еді?
деді. Менің де ойым сол еді. Алайда, шындығы сол, керектің бәрі бізде бар. Жоғарыдан туылған әрбір адамның бойында Құдайдың болмысы бар. Сенушілерге берілетін тәлім мен айтылатын уағыздарда осы ақиқат ашылып, жан-жақты қарастырылуға тиіс. Ал ізгі хабарды тек тұтынушы ретінде қарастыратын болсақ, ескі күнәһар болмысымызды нығайта түсеміз. Қауымдардың қазіргі қалпына түсуінің себебі де осында. Көбіміз жігер беретін, қанат бітіретін, көңіл тойдыратын уағыз тыңдағымыз келеді. Ал қиындықтарды жеңу туралы естігіміз келмейді. Көп нәрседен құр қалып жүрміз. Менің әлгі жолдасым жауынгер. Ол қазіргі қауымның осалдығын сезініп жүр. Арнайы бөлімшенің бір сарбазы осалдық танылса, өз міндетін орындамаса, немесе ортақ іске жанын салмаса, оның жалқаулығынан не біліксіздігінен бүкіл команда зардап шегеді. Не болмаса, қаза табады. Әр жауынгер осыны әбден ұғынған. Мәсіх денесінің әрбір мүшесі досымның санасында қалыптасқан осынау көзқарасты бойына сіңірсе екен деймін. Сіз арқылы өзгерістер келсін. Осы тақырыптың жақсы жағы бар ма? Әрине, Құдай бар жерде онсыз болмайды. Алдыңғы тақырыпта ашылған ақиқаттардың тек теріс жағын көріп, көңілсіз қалған болар, бәлкім абыржып қалған боларсыз. Оныңызды түсінемін. Басқалардың әрекеті сізге теріс әсерін тигізетіні жайлы ойлана берсе, түңілмей болмас. Алайда, бұл ақиқатты жарыққа шығаруымның мақсаты бәріміз бірге Құдайдың ұлылығы мен құдіретіне бөлене алатынымызға көз жеткізу. Осыған сенбесек, өмірімізді өзгертпесек, игі өзгерістер басталмайды. Қорыта келе айтарым, өзгеріс өзімізден басталады. Өзгеріс менімен сізден басталмаса, кімнен басталмақ? Құдай бізді өзгерістердің қозғаушысы болуға шақырған. Ары таза, бірақ көрер көзге тіл азар адамның басқалар үшін жауапкершілік алғанда қалай өзгеріп шыға келетінін байқап па едіңіз? Мысалы, жас ананы алайықшы. Тұрмыс құрғанға дейін еркетотай, шалағай, тентек мінезді қыз болатын. Оның іс-әрекеті, жіберген қателіктері өзінен басқа ешкімнің өміріне әсерін тигізбейтін. Уақыты жеткенде ол жарын тауып, отау тігеді де балалы болады. Әлгі еркетотай қызымыз күрт өзгере қалады. Әлі де бейбастыққа жол беріп жүре берсе, сүйікті жары мен сәбиін жамандыққа ұшырататынын біледі. Қауымға қатысты әрқайсымыз да осындай көзқарас болуға тиіс. Арамызда бір-бірімізге деген ыстық сүйіспеншілік болсын. Құдайдың сөзіне бағынбаушылығымыздың әсері өзімізге ғана емес, өзгелерге де тиюі әбден мүмкін екенін терең түсінейік. Әрбіріміз бір тұтас дененің мүшесіміз. Сондықтан Паул елші Коринттағы қауымға нан үзу рәсімі жайында жаза отырып, былай деп талап етеді. Бәрін істеуге болады, дейсіңдер, бірақ бәрі бірдей тиімді емес. Бәрін істеуге болады, бірақ бәрі бірдей сенімдеріңді жетілдірмейді. Әркім жеке басының емес, басқаның мүддесін ойлау керек. 1 Коринттықтарға арналған хат, 10 тарау, 23-24 аяттар. Филиппідегі қауымға Паул елші, жеке басының абырой атағын ойлайтын менмен емес, кішіпейіл болып, басқаларды өздерінен жоғары қойыңдар. Әрқайсың өз мүдделеріңді ғана емес, басқалардыкін де ойлап жүріңдер. Иса Мәсіхтің көзқарасы сендердікі де болсын, деп жазады. Филиппіліктерге арналған хат, 2 тарау, 3-5 аяттар. РБЦ аудармасы. Исаның көзқарасы осындай. Сүйіспеншілікке толы жүрегі оны осында келіп, өз өмірін біз үшін қиюға жетеледі. Өзін құтқаруға Исаның шамасы жеткілікті болатын. Ол періштелер жасағын шақырып, жендеттердің қолынан оп-оңай сытылып кетереді. Ойында біз болдық. Өз қамын емес, біздің қамымызды ойлаған еді Иса. Жақсы жаңалық. Жеке өмірімізде Құдайдың сөзіне сай жүрсек, игіліктерге ие боламыз. Мәсіх денесіндегі кей адамдардың тіл азарлығына бола қолайсыздыққа, тіпті қиындыққа тап болатын кездеріміз бар. Дегенмен, ақырында
бәрі жақсы болады. Көрнекті мысал, Ильяс пайғамбар басқалардың күнәсінен зардап шеккен адамдардың бірі. Күнәға белшесінен батқан Ахаб пен Езабелдің жеркенішті істері мен Израиль халқының күнәға деген немқұрайлы көзқарасы елді апатқа ұшыратты. Бірнеше жыл бойы аспаннан бір тамшы жаңбыр жаумады. Дәуіт пен Сүлейменнің тұсында болған дастархан молшылығын Ильяс пайғамбар көрген жоқ. Әрине, оның орнына ұзақ уақыт бойы жегені нан мен қарғалар әкелген ет. Үнемі бар тамақ оның өзі қарғалардың тұмсығынан түскен ас. Қайдан дәмді болсын? Молшылық заманындағыдай емес, көкөніс, жеміс, бал, шырынның бірі де жоқ. Ильяс пайғамбардың басына бұл қиындық басқалардың кесірінен түскен еді. Ол біртұтас халықтың, біртұтас елдің, бір дененің мүшесі болатын. Ильястың Құдайға деген мойынсынушылығы ақырында игі өзгерістер мен жаңбыр әкелді. Пайғамбардың мойынсынушылығы бүкіл халыққа да, Ильястың өзіне де жарылқау болды. Амандық пен тыныштық келісімі. Ильяс пайғамбарға дейінгі заманда орын алған бір жайтты қарастырайық. Тағы да көретініміз сол. Кейбір басқа адамдардың кесірінен болған кесапат. Израиль шөл даланы кезіп жүрген болатын. Ал Израильдің көші Шиттім деген жерде тұрған кезде халық Моабтық қыздармен азғындық жасай бастады. Бұлар халықты өздерінің жалған тәңірлеріне арнаған құрбандықтарына шақырған еді. Израильдіктер солардан дайындалған тамақты жеп, Моабтықтардың жалған тәңірлеріне иіліп табынды. Осылай Израильдіктер Пеғорлық Бағал атты жалған тәңірге мықтап беріліп кетті. Содан жаратқан иенің қаһары Израиль халқына қарсы лаулады. Руларды санау 25 тарау 1 және 3 аяттар аралығы. Ағылшын аудармасында кейбіреулер Моабтық қыздармен азғындық жасай бастады деп жазылған. Құдай өз халқына жалған тәңірлеріне табынуға, бөтен әйелдермен көңілдес болуға, азғындыққа салынуға тыйым салған болатын. Алайда кейбіреулердің жүгенсіз істері бүкіл жамағатты айыпты етті. Сөйтіп, тағы да кейбіреулер емес, көпшілік зардап шекті. Ол Мұсаға былай деді: осы халықтың барлық басшыларын ұстап алып, оларды күндіз менің жаратқан иенің алдында күллі жұрттың көзінше дарға асып, іліп қой. Сонда менің Израильге деген жалындаған қаһарым басылады. Руларды санау 25 тарау 4 аят. Тағы да көріп отырмыз. Негізгі жетекшілердің, кейбіреулердің әрекеттеріне бола, Құдайдың жалындаған қаһары бүкіл Израиль халқына төгілді. Олар бір тұтас халық, бір тұтас ел, бір ұлт, бір дене болатын. Сондықтан Мұса Израильдің төрешілеріне: әрқайсыларың Пеғорлық Бағалға беріліп кеткен өз адамдарының барлығын өлтіріп жазалаңдар деген әмір берді. Дәл осы кезде израильдіктердің біреуі бір мадияндық әйелді өз әулетіне алып келді. Адам онысын кездесу шатырының кіреберісі алдында қайғырып зарлап тұрған Мұса мен бүкіл израильдік жамағаттың көз алдында істеді. Мұны діни қызметкерлер Елазардың ұлы Харонның немересі Пинехес көрді. Ол жамағаттың ортасынан шықты да қолына найзасын алды. Пинехес израильдік ер адам мен сол әйелдің артынан шатырға кіріп, екеуіне де найзасын сұғып алды. Найза еркекті тесіп өтіп, әйелдің ішіне қадалды. Еркектің есімі Зімри, ал әйелдің аты Хазба болатын. Осылай Пинехес израильдіктердің басына түскен індеттің бетін әрі қайтарды. Ал індеттен қаза тапқандардың саны 24 мыңға жеткен еді. Руларды санау 25 тарау 8-9 аяттар. Тағы да көп адам қаза тапты. Көп адам қасіретке тап болды. Көп адам бірнеше кісінің әрекетінің зардабын тартты. Құдайдың көзқарасында халық бір тұтас болатын. Содан соң жаратқан ие былай деді: діни қызметкерлер Елазардың ұлы Харонның немересі Пинехес менің израильдіктерге деген қаһарымды басты. Ол солардың арасында менің абыройымды, өзім іспетті жан сала құлышына қорғады. Сол себепті
Мен Израиль халқының бәрін бірдей қаһармен қырып тауысқан жоқпын. Руларды санау 25 тарау 11 аят. Пнехестің құлшынысы Құдайдың бүкіл халыққа деген ыстық ықыласына пара-пар еді. Игі өзгерістерге қозғаушы болған нақ Пнехестің өзі болатын. Сол бір батыл жігіттің күнәға қарсы тұруы жеткілікті болды. Паул елшінің де жүрегінде Коринттағы қауымға деген Құдайдың ыстық ықыласы жалындап жанған болатын. Ақиқаттың жүзеге асуына батылдықпен күш салған елші игі өзгерістерге қозғау салды. Ол Құдайдың сөзі, рухани семсерді азғындыққа салынған бір адамның күнәсіне қадады. Көне өсиетте Пнехес кәдімгі найзамен соққы берсе, жаңа өсиетте қазіргі замандағы қаруымыз рухани қару. Басқалар қауымдағы бір немесе бірнеше адамның күнәсін көрсе де, көрмегендей болып, көзі мен құлағын тарс жауып алып жүргенде, біз қолымызға найза алып, алға қарай батылдықпен ұмтылып, ақиқатты паш етеміз. Сол кездегі Паулдың ойлағаны қара басының қамы емес еді. Оның ниеті дәл менің әскери бөлімшеде қызмет ететін жолдасымдікіндей болатын. Паул елші басқалардың мүддесін өзінің тыныштығы мен атағынан жоғары қойды. Коринттағы қауым Паулдан тіпті бас тартса да, Паул олардан бас тартпақ емес еді. Елшінің оларға деген сүйіспеншілігі жалындаған сайын, олардың Паулға деген көңілі суи бергендей болған кездерде болды. Сонда да Паул елші оларды күнәдан қызғыштай қорумен болды. Пнехес қара басының қамын ойлаған жоқ. Сенімі тым тік, ескіше ойлайтын, жанашырлықтан жұрдай қатыгез, суық, қатал мінезді адам атанатынын да білді. Басқалар қол қусырып тұрғанда, жалғыз Пнехес қана әрекетке бел буды. Жұрт не дейді, не ойлайды? Оған мән берген жоқ. Забор жырларында, ал Пнехес тұрып, зұлымдыққа қарсы шықты делінген Забор жырлары 105 тарау 30 аятта. Жүрегі Құдай деп лаулап жанды. Құдайды қынжылтқан нәрсе оны да қынжылтты. Құдайдың уайымы мен Пнехестің уайымы бір еді. Ол Құдайдың халқы. Пнехестің қауымға деген сүйіспеншілігі зор болатын. Ол өзгерістерге қозғау салды. Құдайдың Пнехес туралы не дегенін оқып көрейік. Сондықтан оған мынаны айт. Біліп қой, мен сенімен амандық пен тыныштық туралы келісімімді жасамақпын. Мен Елизардың өзін және одан кейінгі ұрпақтарын әрқашан діни қызметкер қыламын деп уәде беріп келісімімді бекітемін. Себебі ол қызмет еткен Құдайының абыройын жан сала қорғап, Израиль халқын күнәларының арамдығынан тазартты. Руларды санау 25 тарау 12-13 аяттар. Көп жылдар бойы киелі кітаптағы осы сөздерге ерекше назар аударып келемін. Пнехестің ерлігі мен Құдайдың оған берген сый жайлы Мұсаның жазбаларында ғана емес, Забор жырларында да айтылады. Ал Пнехес тұрып, зұлымдыққа қарсы шықты. Індеттің апаты осылайша тыйылды. Сол үшін Пнехес Құдай алдында ақталды. Ұрпақтан ұрпаққа мәңгі бақи мақталды. Забор жырлары 105 тарау 30-31 аяттар. Құдайға ұнамды құндылықтарды қорғауға бел буған осынау жастың алған ұлы сыйын көргенімде қалай масаттанғаным есімде. Бұл жердегідей уақытша қуаныш беретін сый емес, мәңгілік сый. Келісімнің мөрі басылған сый. Есіңізде болсын, Құдай өзінің келісімін ешқашан бұзбайды. Бұл сый, ұлы сый. Ол Пнехестің өзімен қоймай, өзінен кейінгі көптеген ұрпаққа да, тіпті бізге де әсерін тигізді. Пнехестің Құдайға ұнамдыны қорғаудағы табандылығы үшін оның ұрпақтары түгелдей марапатталатын болады. Пнехестің үлгісін көргенімде, тіпті жұрттың сүйіспеншілігінен айрылар болсам да, әрқашан тек шындықты айтуға бел будым. Сыйым өзіме ғана емес, жұбайым Лизаға да, ұлдарыма да, немере шөберлеріме де, үрім бұтағыма да жетеді деген сенімдемін. Бұл
ешқашан бұзылмайтын келісім, амандық пен тыныштық келісімі, ұрпақтан ұрпаққа тарайтын жарылқау. Ұлдарымның Құдайға құлшына қызмет етіп жүргенін көріп, масайраймын. Олардың бала кезінде ізгі хабар таратумен үйден шалғай жүрген күндерім көп болды. Дегенмен, амандық пен тыныштық келісімі іске асуда, әрі балаларымызға да тарауда. Бұл келісімді өзгеріске қозғау салушыларға Құдайымыз уәде еткен. Немерелерім де осы жарылқаудан үлесін алады деп сенемін. Ақиқатты аялай білгендерге арналған жарылқауды көріп отырсыз ба? Иә, бұл өзіңіз ғана емес, үрім бұтағыңызға да уәде етілген амандық пен тыныштық келісімі. Басқалардың қолдау-қолдамауына қарамастан, игі өзгерістердің басталуына күш салсаңыз, Құдайдың жолына жаныңызды салсаңыз, Құдайдың уәдесі жүзеге аса бермек. Күнәнің өршіп, қауымды түгел жайлап кетуіне үнсіз қарап тұрғаннан, ақиқаттың қылышын сүйіспеншілік мүддесіне қолданғанымыздың қаншалықты артық екенін көріп отырған боларсыз. Мен үшін жауап анық, ал сіздің еркіңіз білсін. Іс-әрекет. Сіз күткен жақсы хабар өздерінің болашағымен қоймай, үрім бұтағының да болашағына әсерін тегізген Құдайдың мәңгі уәделері мен жарылқауларына қол жеткізгендер бақытты. Ал ақиқатты қорғап, Құдайға ұнамды істер істесеңіз, солардың қатарына сіз де қосыласыз. Өзіңізге өзіңіз осыдан артық қандай жақсылық жасай аласыз? Осы дүниелік дәулет мәңгі емес, өткінші. Небір тасыған байлықтың өзін бір-екі ұрпақ тауыса алады. Ешбір даналық пен білімді де үрім бұтағыңызға түгел жеткізе алмайсыз. Тек Құдайдың адалдығына негізделген мұра ғана осыншама ұзаққа бара алады. Болашақ ұрпақтарға нені мұра еткіңіз келеді? Жерде қандай із қалдырып, аспанда қандай атаққа ие болғыңыз келеді? Жердегі өткінші өмірде сүйіспеншілік пен ақиқатты жан сала қорғайтын болсаңыз, осындай тілектеріңіз қабыл болмақ.